Елімізде есірткінің тізімі көбеюі мүмкін. Ішкі істер министрі тыйым салынған заттардың атауын қайта қарап шығып, тіркеуге алынғандардың қатарын жаңартпақ. Әйтпесе астыртын есірткі бизнесмен айналысып жүргендерді ұстау қиындап кеткен. Ең бірінші мына бізге мына синтетик наркотиктер келген алып келіп жатқаны мына Россия, Қытай, Еуропадан келеді. Көбісі мына қазір почтовый переводпен келеді. Ол бұрынғы бізге мына шекарадан өтіп біз оларды контрольную поставка деп ұстай алмаймыз қазір. Олар немен келеді? Посылкамен келеді. Содан кейін ақшасын төлегенде мына киви кошелекпен төлейді. Сонымен тек қана уже сатып алған адамдарды ұстаймыз. Полицейлер биыл есірткі саудасына қатысты 125 іс қозғапты, бірақ 89 адам қылмыстық жауапкершіліктен босатылған. Себебі олар сатқан зат біздің елімізде тыйым салынған тізімде жоқ болып шыққан. Ал оңай олжаға әбден құныққандар ұнтақтардың формуласы мен атын ауыстырады, тауарын алаңсыз сатып жүр. Сондықтан Қасымов есірткінің тізімін қайта қарайық деп отыр. Және ұлттық банк пен қаржы министрлігіне жасырын төлемге тыйым салуды ұсынды. Мәселен, елімізде киви әмиянмен 240 мың теңгеге дейін сауда жасауға болады. Қазір ішкі істер министрлігінің бұл өтінішін үкімет талқылап жатыр екен.